Бүгін Петропавлда ауыл шаруашылығы саласы мамандарының панельдік отырысы өтті. Жиын үш бағыт бойынша жүргізілді. Алғашқысында мал шаруашылығының дамуы, екіншісінде диқандарға көрсетілетін қаржылай көмек жайы сөз болды. Ал соңғысында өсімдік шаруашылығының мәселелері көтерілді. Жалпы аталған шараға өңіріміздің түкпір-түкпірінен 600-ге тарта шаруашылық өкілі жиылды. Тақырыпты әріптесім Айгерім Ержанова тарқатып айтады. Ұн, бал, макарон, сүт және ет өнімдері. Мына көрмеде жайғасқан тауардың бәрі де солтүстік Қазақстанда шығарылады. Жергілікті кәсіпорындарда өндірілетін бұл өнімдер алдағы уақытта Астана қаласына Экспо 2017 халықаралық көрмесі кезінде жөнелтілмек. Жалпы бұл уақыт аралығында облысымыздан Елордаға 3000 тоннадан астам азық-түлік жіберу жоспарланған. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан облысы 8-9 шілдеде және 5-6 тамызында Астана қаласында екі ауыл шаруашылығы жәрмеңкесін өткізеді. Оған 600 тоннаға жуық өнім жеткізу жоспарлап отыр. Еліміз үшін маңызды шара кезінде Астанаға облысымыздың 54 кәсіпорынның тауары жөнелтілмек. Аталған жоспарды іске асыру үшін өңір кәсіпорындары мен шаруа қожалықтары дайын тұр. Мәселен, жылына солтүстік Қазақстанда еттің 90-92 тоннасы, сүттің 525 мың тоннасы өндіріледі, ал жұмыртқа 576 миллион данаға дейін шығарылады. Қазір өңірде мал шаруашылығы бір қалыпты дамып келеді. Бүгінде облысымызда ірі қараның саны 330 мың бас. Оның 132 мыңы агроқұрылымдарда. Жылқылар 111 бүтін 5 мыңнан асады. Ал қойдың саны 373 бүтін 4 мың. Десе де өңіріміздің мал шаруашылығы саласының дамуы Ақмола мен Қостанай облыстарынан кейін келеді. Қазіргі мынау біздің ауыл шаруашылығы саласындағы тағы бір мәселе, біздің біріншіден өнімділік төмен, екіншіден өнімнің сапасы төмен. Өнімділік төмен болатын себебі қазіргі мынаға жоғарыда айтылып отқан мәселелер өз алдына, екіншіден біз мал азығын, рациондар, технологияларды әлі жаңа инновацияларды дұрыстап қолданбаймыз. Соның нәтижесінде өндіріп отқан мысалы сүттердің де сапасы, еттердің сапасы төменіректеу. Сосын тағы бір үлкен мәселе мынау өндіріп отқан өнімдерді қалдықсыз өңдеу. Мысалы қазіргі біздің қой шаруашылығын дамыту керек болатын болсақ, оның жүнін терісін қайда өткіземіз? Осы мәселе үлкен мәселе. Ол үшін алдымен менің ойымша мынау облыстық аймаққа белгіленген әртүрлі аймақтың ерекшелігіне бейімделген кешенді бағдарлама жасауымыз керек. Профессор Аюп Ысқақовтың сөзінше, жоғарыда аталған мәселелерді шешу үшін әр өңірдің ерекшелігіне сәйкес кешенді бағдарламалар әзірленіп, іске асырылуы тиіс. Сонда ғана еліміздің аграрлық секторы экономиканың жаңа драйверіне айналмақ. Ал мына жақта өңір аграрийлері жиылып қаржы төңірегінде, яғни ауыл шаруашылығы саласына мемлекет тарапынан көрсетілетін көмек жайын сөз етуде. Ағымдағы жылы солтүстік қазақстандық 250 серіктестік көктемгі дала жұмыстарына Қазагро қаржы институтынан несие рәсімдеген. Биылғы жылы субсидия где-то 140 миллион теңгеге. Оның 131 миллион біз апрескетілге жұмсаймыз. И қалған мынау 9-10 миллионын басқа техникаларға алуға жұмсаймыз. Жалпы ағымдағы жылы өңір аграрийлеріне көктемгі және күзгі дала жұмыстарына қолдау ретінде 20 миллиард теңге субсидия бөлініп отыр. Айгерім Ержанова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.